Маңғыстау облысы республиканы асыраушы өңірлердің бірі деп едім ғой. Келе жылы бұл мәртебесінен айырылады екен. Ал Атырау облысы негізгі донор аймақтардың бірі болып қала бермек. Мемлекеттік кірістер комитетінің есебіне сүйенсек, былтыр 11,4 триллион теңге қазынаға түскен. Соның 1,5 триллион теңгесі Атырау облысынан. Биыл республикалық бюджетті қаржыландырушы аймақтардың ішінде де Атырау бірінші орында. Облыстарға ортақ қазанның жартысына жуығын 45% осы өңір толтырған. 220 миллиард теңге салған. Келер жылы да тұтас елді асыраушы осы негізгі үш аймақ. Алматы, Астана, Атырау облысы болайын деп тұр. Атырау облысы 170 миллиард теңгеден астам қаржы қазынаға құяды. Ұлттық қорда осы мұнайлы өлкенің арқасында толтырылып жатыр. Өзін өзі асырап отырғанда осы үш аймақ қана. Қалған облыстар мемлекеттің дотациясында. Өңірлер бойынша ең жоғары орташа жалақыда Атырау облысында 477 900 теңге. Осы сандарға қарап, Атырау облысын ең бай деп атаймыз. Бірақ есеп бойынша ауқатты болғанымен, әлеуметтік көрсеткіштер мәз емес. Атырау облысына сапарында президент осы өңірде өкпе және жүрек қан тамырлары ауруларына шалдыққан науқастардың саны көбейіп жатқанына тоқталды. Атырауда емхана ғимараттары жетіспейді, ауыз су тапшы, жол нашар. Яғни ең бай облыстың өзгеңілерден өзгешелігі шамалы, бәріне тән проблемалар. Ал Астананың 20 жылдығына өңірлер сыйлық сыйлағанда, Атырау облысы 6 миллиард теңгеге көпір салып бергені еске түсе береді. Асима Нұрбайқызы Атырау облысының негізгі түйткілдеріне тоқталсын. Бұл Астанаға Атыраудың тартуы бекіре бейнесіндегі көпір. Көз тартар көрікті. Ал сый жасаған қаладағы көпір көрінісін көріңіз. Бұл жалғыз кәде емес. Түлеген Түркістанды да қуантып тастаған еді. Ұлы дала елі орталығын салып берді. Бірақ жомарт қала өзіне келгенде тым қарапайым. Атыраудағы концерт залының құрылысы 10 жылдан бері бітпей тұр. Мәдени нысан түгілі медициналық мекемелерінің де халі мүшкіл. Құлаудың алдында тұрған үйлер көп. 500-ге жоқ баспана апатты танылған. Бірақ паналайтын жері жоқ жұрт амалсыз тұрып жатыр. Қоңырқай тұрмысынан бөлек қолқаны қабатын ауасы да ауру тудырып отыр. Қала ішінде мынадай қалың түтіннің будақтауы Атырау үшін қалыпты, бірақ қауіпті. Мұнайлы өлке тұрғындарын мұңайтатын да сол, қаланы осындай ірі кәсіпорындар қоршап тұр. Экономикасы қаншалықты қуатты болса, экологиясы да соншалықты өтті. Түтінге тұншыққан қала тынысты бітейтін ірі кәсіпорындар ғана емес, қоқыс полигоны да қоқырсып жатыр. Өкпе өшіп, жүрек қабынып, ана мен бала өлімі көбейген. Ауаны ластайтын 100-ден астам бірінші категориялы мекеме бар. Олардың барлығы 150 мың тоннадан астам зиянды шығарындылар шығарады. Туа біткен хромосома ауруларының өзін қарап қарасақ, соңғы 10 жылда балалардың науқас болып туылу 5 есеге артқан екен. Дерт асқынға мен денсаулық сақтау нысандары ақсап тұр. Ескірген емханалар саны 40%-ға жеткен. Психикалық денсаулық орталығы, онкологиялық диспансер, жедел жәрдем станцияларының жағдайы сын көтермейді. Тіпті бұл мекемелердің ғимараттары пайдалануға жарамсыз. Осы мәселенің бәрін шұғыл шешу қажет. Қасым Жомарт Тоқаев аймақтың инфрақұрылым жайында біліп отыр. Облыста энергия тапшы, электр желілері тозған. Ауыз суда сарқылып барады. Алдағы 5 жылда 40%-ға азаяды деген болжам бар. Үкімет пен әкімдіктен шұғыл әрекет керек. Созбалаңға салынған тағы бір сала жол. Атырау-Астрахан трассасына 4 жыл бұрын 85 миллиард теңге бөлінген. Бірақ күре жолдың көп бөлігіне әлі күрек те тимеген. Жол жоқ біздің жақта дейді. Мына бітет деген жол әлі бітпей жатыр. Амалдың жоқтығынан осы жолмен жүруге тура келеді. Одан басқа енді жүретін жол емес. Терезе сынады, бөлшектер кетіп жатыр, дөңгелектер кетіп жатыр. Тоқаев мұны шұғыл реттеуді тапсырды. Өйткені Ресей мен Түркіменстанға шығатын маңызды көлік магистралі елдегі 4-ші дәліз. Атырау Астрахан күре жолдың жөндеу жұмыстары баяу жүріп жатыр. Үкімет оны уақытылы және сапалы аяқтауды қамтамасыз етуге тиіс. Жалпы облыстағы шұрқ тесік жолдар талай рет жолдың сынына ұшырады. Бірақ содан ешқандай нәтиже жоқ. Тиісті мекемелер өз жұмысын дұрыс орындамайды. Сондықтан жол құрылысы
менің жеке бақылауымда болады. Атырау өндіретін, бірақ өңдемейтін өңірет. Тонналаған мұнайды игергенмен тобықтай бұйым жасауға қауқарсыз болатын. Ал экономиканы әртараптандырмай алға жылжу мүмкін емес. Бүгінде мұнай химия өнімдерінің 95% сыртқа кетіп жатыр. Бұл дұрыс емес, деді президент. Басқасын айтпағанда мұнай қоймалары жоқ. Салдарынан сақталмайды. Бұзылмасы үшін бірден шетел асуға мәжбүр. Сондықтан қара алтын қоймасын салу тапсырылды. Мемлекет басшысы осы сапарында бірге кәсіпорынды іске қосты. Бұл теңіз кен орнының шикізатын өзімізде қайтаңдайтын тоңғыш өндіріс орны. Атыраудың ендігі міндеті тарту таралғаны тыйып, аймақтың іскер азаматтары алдымен туған жерді түлетуге күш салуы тиіс. Сосын ескерткіш орната бергеннен гөрі естіске екпін берген дұрыс. Асима Нұрбайқызы, Жанболат Жақсай, Қуаныш Нұрхаев, Президент Телерадио кешенінің көмегімен Қазақстан ұлттық телеарнасы апта.